Тіс пастасының рекламалары болады ғой. Содағы рекламада 10 стоматолог, яғни тіс дәрігері сол реклама қылып отырған тіс пастасын таңлайды. Постоянно біреуі таңламай қалады да. Кім екен ай сол постоянно вечно недоволен жүретін стоматолог қайсы бір екен ай. Жас 25-30-дан асқаннан кейін жаз баяғыдай жазда шомылу, жүгіріп ойнау деген шатлықларға бөлемейтін оны. Қайтама толы проблемаларды әкелетін мәусім екенін түсініп жетеді екен. Арасында өзім еркелетіп қоямын. Будильникті 6-ға емес, 6:20-ға қойып. Ерлі зайып ұрысып атырса, хаялдың үндемей қалуы оның жеңілгенін аңлатпайды. Ол тарих бетлерін ашып, архивті қозғау менен бән. Ақшаны ақыл менен жұмсауға екі ғана нәрсе зәрur екен. Ақша һәм де ақыл. Егер балалығыңда сенің велосипедың болмай, қазіргі дәуірде астыңда ең қымбат көлік болса, бірақ бәрібір ойы, сенің бала кезіңде астыңда велосипедың жоқ еді. Хаял қыздарымызды, қыз келіншектерімізді постоянно қинайтұғын сұрау, кешке қандай оқытасамыз деген сұрау екен. Қазіргі дәуірде телефон жойтқан мал жойтқанынан бетер қайғылы уақия болатын болды. Балалықтағы ең қате пікір үлкейсек бәрі зор болады деген пікір екен. Бір уақылары мен өзімді кактусқа теңеп қаламын. Сақалым алынбаған һәм вечно компьютердің алдында. Қазіргі уақытта адамлардың бір-біреуіне деген сенімі жоғалып баратыр. Мысалы, үйде пульт жойылса, телевизордың пульті жойылса, пульт астыңда қоймады ма деп сұрайды. Яқ десем, қане түргел деп, сенбестен және сұрап көреді. Мені жойтуың ансат болса, табуың қатты қиын болады деген цитатаны оқысам, бірінші очередте мен көз алдыма шұлық келеді.